Армысыздар, ұлттық арнада ақпарат, студияда Нұргүл Алдабергенова, сурдаудармада Самал Нұрым. Каспий теңізін қорғайтын халықаралық ұйым құрылуы мүмкін. Ашхабатта өткен 6-шы Каспий саммитінде президент Қасым-Жомарт Тоқаев Қазақстан, Ресей, Әзірбайжан, Иран мен Түркіменстанға ортақ хатшылық құру мәселесін жеделдету ұсынды. Өйткені стратегиялық маңызға ие көк айдынды бірігіп қорғау маңызды. Әрі Ақтау конвенциясын тездетіп іске асыруға шақырды. Маңызды құжат 4 жыл бұрын қабылданса да әлі күшіне енбеді. Жалпы Каспийдің көліктік әлеуеті зор. Кәрі құрлықты Орталық Азия мен әрі Қытаймен байланыстырып жатыр. Осы бағыт бойынша біздің елден тасымалданатын жүк кейін 5 айда 2,5 есе ұлғайған. Ал Каспий маңындағы өзге мемлекеттермен тауар айналымы 9%-ке өсті. Тоқаев көрсеткішті арттыру үшін теңіз арқылы тек металл, химиялық өнімдер емес азық-түлік тасымалында ұлғайту керек деді. У нас есть резервы по поставкам масличных культур в объеме более 1 миллион тоннадан артық майлы дақылды сататын мүмкіндігіміз бар. Сонымен қатар Қазақстан ет пен сүт өнімдерінің экспортын ұлғайта алады. Каспий маңындағы елдер арасында тауар тасымалын арттыру үшін заманауи логистикалық инфрақұрылымды дамыту керек. Сондықтан Каспий маңында азық-түлік хабын құруды ұсынамыз. Қазақстанда жаңа үлгідегі көтерме тарату орталықтарының құрылысы басталды. Ол жерде технологиялық жүйемен жұмыс істейтін қоймалар болады. Әрі азық-түлік тауарын сатуға жағдай жасалады. Экономиканы еселеумен қатар көк айдынның экологиясы да күн тәртібінен түскен емес. Әсіресе теңізге кеп құятын жайықтың жайы жанға батады, деді президент. Өзен тартылып барады, бір кездері балығы тайдай тулаған жайықта балық қоры азайған. Тиісінше Каспийде де кеміді. Қазақстан мен Ресей бірігіп әрекет етіп жатыр. Енді осы іске қалған үш ел қолғабыс етсе игі. Өйткені итбалық пен бекіре де жойылып барады. Экологтардың бірі мұны браконьерден көрсе, басқасы бұған себеп мұнай, деді. В прошлом году между Казахстаном и Россией былтыр Қазақстан мен Ресей арасында Каспий итбалығын қорғау жөніндегі бірлескен жұмыстардың 5 жылдық жоспары бекітілді. Сонымен қатар, 1974 жылдан бері теңіздің солтүстік бөлігінде Қазақстан мен Ресейдің қорықтық аймағы жұмыс істейді. Алайда, атқарылып жатқан жұмыстар итбалықты қорғауға жеткіліксіз. Сондықтан, біз қорықты ерекше қорғалатын табиғи аумақ ретінде қайта құру мәселесін қарастырып жатырмыз. Каспий маңындағы елдерді Қазақстан мен Ресейдің бастамасын қолдауға және осы іске жұмылуға шақырамын. Қазақстанның 430 әскери қызметшісі Біріккен ұлттар ұйымының бітімгершілік миссиясына жіберіледі. Шахандық қауіпсіздікті сақтауға үлес қосу үшін оларды Орталық Африка және басқа бірнеше елге жіберу жөніндегі ұсыныс парламентке мемлекет басшысынан түсті. Толығырақ студиямен тікелей эфирге қосылған тілшіміз Берік Көшербай әңгімелейді. Берік, қайырлы күн, сіз эфирдесіз. Қайырлы күн, Нұргүл. Бітімгершілік шараларға қатысу әлемдегі бейбітшілік пен қауіпсіздікті сақтауға үлес қосумен қатар халықаралық міндеттемелерді орындаудың нақты көрінісі. Қазақстан сарбаздары Біріккен ұлттар ұйымының бітімгершілік миссияларына бұған дейінде жіберілген. Мысалы, 2014 жылдан бастап 45 офицер Батыс Сахарада, Кот-д'Ивуарда, Ливандағы миссияға әскери байқаушы және штаб офицері ретінде барып келді. 2018 жылдан бастап 520 әскери Ливандағы уақытша күштер миссиясына қатысты. Қазір Батыс Сахарада 6, Ливандағы уақытша күштерде 9 жауынгер жүр. Ал енді 430 әскери Орталық Африка, Конго Республикасы мен Малидегі тұрақтандыру жөндегі миссияға және Ливандағы уақытша күштер миссиясына аттанады. Заңға сәйкес, қатысу кезінде 3 есе жалақы. Қайтып келгенен кейін мемлекет есебімен емделу. Жыл сайынға демалысқа 2 апта қосымша демалыс. Қатысу кезіне жөнілдікті шарттармен 1 айы, 1,5 ай болып есептеледі. Бірлескен палата отырысында депутаттар президент ұсынысын қабылдады. Алдағы уақытта еліміздің қарулы күштері сапынан бітімгершілік миссияларға штаб офицері, әскери байқаушы ретінде жаяу әскер, медициналық барлау, инженерлік әскери полиция бөлімшесінің қызметкерлері жіберіледі. Нұргүл, мендегі ақпарат осы, сөз сізгіні сізде. Рахмет, Берік. Батыс Қазақстанда 15 жастағы қыз бала суға батып кетті. Оқиға Бәйтерек ауданының Рубежин ауылында болған. Жасөспірім жайық өзенінің рұқсат етілмеген жағалауына барып суға шомылыпты. Оның денесін кездейсоқ адамдар көріп, судан шығарып алған. Бұдан бұрын Шалқар көлінде толқын алып кеткен 9 жастағы баланың денесі 3 күннен кейін жағадан табылды.
Қарағанды облысы Нұра ауданында жан түршігерлік жол апатынан 2 жүргізуші тілге келместен жан тапсырды. Тағы 8 жолаушы түрлі дене жарақатын алған. Оның 7-еуі бала, барлығы жақын маңдағы елді мекендегі ауруханаға жеткізілді. Қайғылы жағдай Жараспай Нұра трассасында болған. Honda Odyssey мен Volkswagen Golf автокөліктері қатты жылдамдықпен бетпе-бет кеп соқтығысқан. Полиция Honda көлігінің жүргізушісі тізгінге ие бола алмай қалған деп отыр. Шетел жаңалықтары. Ресей армиясы Украин жауынгерлерін Лисичанск қаласы маңында қоршауға алуға әрекет жасап жатыр. Бұл Луганск облысындағы Мәскеудің бақылауына өтпеген соңғы территория. Британия қорғаныс министрлігінің мәліметінше ресейліктер Лисичанск үшін шайқаста бірте-бірте алға жылжып барады. Ал бұған дейін Севері Донецктен шегінген украиналық сарбаздар қоршауға түспеу үшін қарсылықты тоқтатпай отыр. Ресей Луганск облысының 95%-ын, Донецк аймағының жартысына жуығын басып алды. Вашингтондағы соғысты зерттеу институтының дерегінше Украина әскері қалалардан жай кетпей, Ресейдің адам күші мен ресурстарын сарқып, қауіпсіз позицияларды иеленуге әрекеттеніп жатыр. Түркияның солтүстігіндегі аймақтарда бір аптадан бері сел толастар емес. Нөсер жауыннан кейін өзендер арнасынан асып бірнеше елді мекен су астында қалды. Су басқан қалаларда көп қабатты үйлер қираған, сондай-ақ су шайып кеткен бірқатар қала аралық тас жол жабылды. Әзірге қаза тапқандар туралы мәлімет жоқ, дегенмен із-түссіз кеткен екі адам іздестіріліп жатыр. Бүгінге дейін апат аймағынан 2019 адам қауіпсіз жерге көшірілді. Синоптиктердің хабарлауынша алдағы екі күнде жауын тоқтамайды. Тіпті антициклон елдің орталығына қарай ығысып, ертең ел астанасы Анкара қаласында да нөсер жаңбыр жауады деген болжам бар. Мамандар халықты үйге бой алдырмай, сабырлық сақтауға шақырды. Афат координациясында селден зақымданған үйлердің барлығын анықтадық. Қазір дәл өзендердің бойында тұрған үйлерден басқа ғимараттарда еш қауіп жоқ. Тұрғындар өз үйлеріне қайталады. Ал енді үйі жарамсыз күйге түскен азаматтар тиісті көмек алады. Біз анықтағанымыздай барлығы 1053 ғимаратты су басқан. Олардың 518-і тұрғын үй, 167-і жұмыс орны, қалғандары қоймалар мен қоралар. Қазір барлық елді мекендерде электр қуаты қалпына келтірілді. Талдықорған маңындағы Қаратал өзенінің жағасына көп мөлшерде белгісіз сұйықтық төгілген. Қала тұрғынының хабарламасынан кейін оқиға орнына экология департаменті, табиғат қорғау прокуратурасының өкілдері, тәртіп сақшылары мен әкімдік қызметкерлері барып тексеру жүргізді. Қазір мамандар қарамайға ұқсас заттың құрамы мен қоршаған ортаға келтірген залалы қандай екенін анықтап жатыр. Экологтардың алдын ала болжам бойынша бұл көлік қозғалтқышының майы болуы мүмкін. Тиісті сараптама тағайындалып, сұйықтықты төгіп кеткендер іздестіріліп жатыр. Сараптама қорытындысы шыққан соң оны жою мәселесі қолға алынбақ. Шымкентте жалған ақша жасап, психотропты заттар сатумен айналысқан азаматтың ісі сотқа жолданды. Оны қаржылық мониторинг агенттігі департаментінің қызметкерлері қолға түсірген. Оңай олжаға қызыққан психай 100 долларлық банкноттарды қолдан әзірлеген. Тінту кезінде одан жалған 9300 ақш доллары тәркіленді. Күдіктіге қатысты қамауға алу түріндегі бұл тартпау шарасы таңдалды. Қазіргі уақытта қылмыстық іс сотта қаралуда. Түркістанда ОБТ кезінде қулық жасаған 100-ден астам оқушының нәтижесі қайта тексеріледі. Ұлттық тестілеу орталығының директоры Руслан Емелбаев осындай мәлімдеме жасады. Оның сөзінше аталған өңірдегі тестілеу орталықтарында жаппа ереже бұзу жағдайлары тіркелген. Мәселен, кейбір тестілеу орталықтарында талапкерлер ОБТ-ны бөгде тұлғалардың көмегімен компьютерге қашықтан қосылу арқылы тапсыруға тырысқан. Осы деректер бойынша қазір тиісті шаралар қабылданып, құзыретті органдарға тапсырылды. Анықталған жағдайдан соң орталық қызметкерлеріне қатысты қызметтік тексеріс жүргізіледі. Ал 100-ден астам талапкердің ереже бұзғаны анықталған жағдайда жинаған ұпайлары жойылып, олар грант конкурсына қатыспайды. Атырау облысында соңғы 1,5 жылда жемқорлық әрекетке барған 48 адамның 8-і ғана қамалды, ал 35-і тек айыппұлмен құтылған. Осылайша олардан бюджетке 1,1 миллиард теңге кері қайтарылды. Бұл келген шығынның 96%-ы. Мамандар қылмыстық әрекеттің көбінесе мемлекеттік сатып алу порталы арқылы жасалатынын айтады. Тауарлар мен қызметтерге бағаны жасанды түрде көтеру дерегі жиі тіркеледі. Осыған қатысты білім саласында 15, ал денсаулық сақтау мекемелерінде 13 факт анықталған. Порталға жүргізілген мониторинг қорытындысымен 1,5 миллиард теңгеден астам қаржы үнемделді. Жалған бағалау 103 мемлекеттік органда анықталды. Соңғы кезде мемлекеттік сатып алу саласындағы қылмыстық құқық бұзушылық деңгейі 6 есе азайған. Әзірге осы, біздің жаңалықтарды сондай-ақ телеграм каналынан көре аласыздар. Эфирде келесі көріскенше.